Қайырлы күн! Бұл бейне нұсқаулықта ата-аналар мен мектеп оқушыларына мектеп меню порталын қалай қолдануға болатыны туралы көрсететін бол. Мектеп меню порталы бұл күнделік компаниясының оқушылар мен олардың ата-аналарына мектептегі тамақтану туралы ақпаратты уақытылы әрі толық қамтамасыз етуге мүмкіндік беретін қосымша коммерциялық қызмет. Мектеп мәзірін көру үшін келесі қадамдарды жасау керек. Күнделік.кз сайтындағы аккаунт ыңызға кіріңіз. Бағдарламалар қойындысында мектеп меню порталын ашыңыз, немесе тікелей мектеп меню.кз сілтемесі бойынша өтіңіз. Экранның оң жақ бұрышындағы мәзірді басып, күнделік арқылы жалғастыру батырмасын басыңыз. Алғаш мектеп менюге кірген кезде күнделік жүйесіндегі деректерді қолдануға рұқсат сұралады. Рұқсат ету үшін рұқсат ету батырмасын басу қажет. Аккаунтқа кірген кезде оқушыда өзінің деректерімен бірге мәзірді көру батырмасы пайда болады. Ал ата-аналарда балаларының тізімі көрінеді. Және де әр баланың деректерінің астында мәзірді көру батырмасы пайда болады. Мәзірді көру батырмасын басу арқылы сіз таңдаған оқушының тамақтану туралы ақпаратты ала аласыз. Атап айтқанда, ақысыз ақылы ыстық тамақтану туралы ақпаратты және де буфеттің ассортименті туралы. Ол деректерді атауы, фотосуреті, құрамы, грамы және де тағамның құны туралы деректермен бірге аласыз. Ата-аналар мен оқушылар мектептегі тамақтанудың сапасы бойынша пікір қалдыру арқылы кері байланысқа шыға алады. Пікір қалдыру үшін жарияланған мәзірдің төменгі жағында орналасқан асхана туралы пікірлер терезесіне өтіп, арнаулы өріске тамақ сапасы туралы пікіріңізді енгізіңіз. Әрі қарай жіберу батырмасын басыңыз. Мектеп меню порталында тамақтану туралы ақпаратты тек мектеп меню порталымен келісім шарт жасасқан мектептердің оқушылары мен ол оқушылардың ата-аналары ғана көре алады. Егер сіздің мектебіңіз әлі мектеп меню қызметін қоспаған болса, біздің сайтта өтінішіңізді қалдыра аласыз. Біз сіздің мектептеріңіздің өкілдерімен міндетті түрде хабарласамыз.